Американың мемлекеттік мектептерінде кимешек киюге болады. Кимешек емес, былай жасайық. Кимешек дегеніңіз ол әжелер киетін, жасы егде тартқан кезде киеді, әйел орамал тартады. Кимешек деген нәрсе ме, хиджаб деген нәрсе келмейді. Қыздар, жас қыздар кимешек кимеген. Сұрақ былай. Жас қыздар жыртық джинсы кимеген, жас қыздар, қазақтың қыздары мини-юбка кимеген, жас қыздар синтетик наркотикті тартпаған, жас қыздар көп нәрсе істемеген, ночной клубқа бармаған. Депутат ханым, депутат керек па? Жоқ, мен неге айтайын, Францияны мен неге келтірдім. Бізде мына әлеуметтік желілерде, газеттерде көп адам, міне керемет, Франция елінде ағарту министрі осындай тыйым салды абая киюге, абая немесе хиджаб деңіз, орамал киюге. Шынымен, ондай министрдің бұйрығы шықты, и балалар, қыздар мектепке орамалмен, хиджабпен, абаямен бара алмайды. Соны біздің қазақтар керемет, әне Францияны қарашы, қандай жақсы дамыған ел, біз де неге сөйтпейміз деп айтты. Мен сізге түсіндіріп атқаным, Франция католик елі, Францияда діни мектептер 50%. 1789 жылы Францияда революция болған. Ол жақта демократиялық принциптер орныққан әбден. Сондай демократиясы орныққан мемлекетпен Қазақстанды салыстыруға бола ма? Мәселен? Болады, өйткені қазақ елінде Франциядан бұрын да демократия болған. Біз хандарымызды сайлағанбыз, бізде ақындар, жыршылар барлық шындықты айта алатын, және де мысалы ренжіген ру, ренжіген ауыл тұтасымен көшіп кетуіне болады, көшіп кетеді. Біздің ата-аналарымыз, әжелеріміз кимешек киген, орамал киген. Жас кезде балағат, қалай ба? Балиғат жасына келгенде киетін. Балиғат жасында келген. Фотоларды қараңыз. Сіз джинсы да кимейді, мен айтам ба, айта берем ба. Мынадай маникюр жасамайды, анада ерінді тоқтайтып. Депутат ханым, осыдан 5-6 жыл бұрын Алматы телеканалында бір видеоны көрдім. Хиджаб киген қыз жылап айтып отыр. Біз кімнен екіқабат болып қалатынымызды білмейміз. Бізде 4-5 еркектің арасында жүреміз. Даже бізде... Меніңше ол өтірік. Ал сіз ночной клубқа барыңызшы, туалеттерінде не болып жатыр? Кім-кіммен қосылып жатыр, кім-кімнен сосын бала туады екен. Барыңызшы. Ол түсінікті, онымен сіз сонымен айналысыңызшы. Бере алмаймын. Қазақстанда жалпы салафиттер жоқ сияқты. Біздің қазақ білмесе де, білсе де біреуді салафит дейді, біреуді кәпір дейді, біреудің ішіне, жүрегіне, жанына кіріп шыға алмайсыз. Сондықтан біреуді салафит, біреуді бірнеме оңаған сұрақтамыз. Ақтөбеде діни белгісі бар адам, салафит деп есептелетін адам, өзінің баласын бауыздап өлтірді. Бұл діншіл адам, кәдімгі салафит адам. Діншіл болмаса да өлтіруі мүмкін. Дінді мұсылман емес, дінге, құдайға сенбейтін де адамдар өлтіріп жатыр. Неге сіз осыған бұра бересіз, барлық қылмыстар, барлық жаман нәрселер тек қана мұсылманнан шығады. Жақсы, мен соңғы сұрағым. Сіз кір келтіріп жатырсыз. Соңғы сұрағым. Қазіргі таңда әлеуметтік желіде қоғам арасында мектепте хиджаб киюге байланысты үлкен дау болып жатыр. Сіз депутат ретінде бұған қалай қарайсыз? Хиджаб киюді қолдайсыз ба, қарсысыз ба? Аманжол Әлтаевтың да осыған байланысты депутат. Ол домбыра туралы айтты. TikTokта осындай орамал тағып алған, қап-қара орамал тағып алған қыз домбыраны жаңағы шайтанның ермегі деп, жалпы ұлттық салт санамыздан тыс болу керекпіз дегендей сақтайтын жатыр. Ол TikTokты мен көрген жоқпын домбыра туралы, сондықтан мен оған комментарий бермей қояйын. Ал мектепте хиджаб кию, біріншіден ол біз қазақша ол хиджаб емес, ол кимешек. Одан кейін біздің бұл мәселені енді біздің ағарту министрлігі шешті, талқылады, шешті. Ондай қазір рұқсат жоқ. Бірақ ондай балалар бар, кимешек кигісі келеді. Әсіресе қалай айтады, жасқа келгенде
же Балиғат жас. балиғат жасқа келген қыздар кимешекті кигісі келеді. Ондай қыздар көп емес. Статистика бойынша олар 13 мың сияқты. Менің емше көп емес. Көп емес балалардың санын алғанда. Олар біздің үкімет, біздің мемлекет халықтың құлағына, халықтың үніне құлақ асатын үкімет болғасын, ол топқа да ондай балаларға біз құлақ асуымыз керек. Оларды біз жоқ болмайды деп қойсақ, олар онда мектепке бармай қояды. Немесе басқа елге көшіп кетуі мүмкін. Немесе мектепке барады да, бірақ біздің құқығымыз орындалмады деп сондай сезіммен өмір сүруі мүмкін. Онда біз олардан ол балалар келешекте біздің мемлекетке, біздің қоғамға қарсы болуы мүмкін, жау болуы мүмкін. Сондықтан ондай балаларды дың жағдайын ойлауымыз керек. Мысалы, мен Францияда көп жыл жұмыс істедім, оқыдым, жұмыс істедім. Франция католик елі. Сондықтан Францияда мектептің 30% ма, 40% ма, қазір анығын айта алмаймын, католик мектептері. Өйткені Франция католик елі, сондықтан Францияда мемлекеттік мектептер бар, католик мектептер бар. Және де бұл католик мектепке баратын балалар, бұл католик мектептерде міндетті түрде мемлекеттік программа болады. Жай мемлекеттік мектепте қандай пәндер оқытылса, католик мектепте де сол пәндер оқытылады. Сондықтан балалар тура сол білімді алады. Мемлекеттік мектептегі алатын білімді, ана католик мектепте де алады. Бірақ оған қосымша католик діни білім алады. Сондықтан мүмкін біз де осыған келуіміз керекті. Және де Францияда сол католик мектептерді 40%-ға үкімет қаржыландырады. Қалған 60%-ын ата-аналар қаржыландырады. Сондықтан бұл осы формула. Францияны біз керемет дамыған ел дейміз ғой. Осы формуланы біз алуымыз мүмкін. Яғни біздің мектептерді, мемлекеттік мектептер және жеке меншік мұсылман, мысалы діни мектептер деуіміз мүмкін. Және діни мектептерде мемлекеттік программа, барлық пәндер, физика, химия, барлық пәндер оқытылады. Оған қосымша медреседе оқытылатын нәрселер, Құран, немесе Библия болсын, немесе Тора болсын, діни пәндер берілетін болса, және де үкімет оларды жартылай мысалы қаржыландырса жақсы болар еді. Сонда кимешек киетін қыздар, немесе дін оқығысы келетін балалар, олар сондай мектепке барушы еді. Мен осы мәселе бойынша көп ойладым. Сондықтан мен осы формула, осы вариант жақсы болар еді деп ойлаймын. Және де бұл тек қана Франция емес, барлық елдерде, еуропалық дамыған елдерде бар. Өйткені мен олардың сол елдердің көбінде болдым, дипломат болдым, елші болдым. Тағы да Американы алайық. Мысалы, Американың мемлекеттік мектептерінде кимешек киюге болады. Кимешек емес, былай жасайық. Кимешек дегеніңіз ол әжелер киетін, жасы егде тартқан кезде киеді, әйел орамал тартады. Кимешек деген нәрсемен хиджаб деген нәрсе келмейді. Жас қыздар кимешек кимеген. Сұрақ былай. Жас қыздар жыртық джинсы кимеген, жас қыздар, қазақтың қыздары мини-юбка кимеген, жас қыздар синтетик наркотикті тартпаған, жас қыздар көп нәрсе істемеген, ночной клубқа бармаған. Депутат ханым, былай жасайық. Мынадай сұрақ бар. Сіз жаңа Европаны, жаңа Франция мысал еттіңіз. Ол жақта бір жыныстылардың да құқығын қорғап, бала сұрап алуға мүмкіндік берді. Бізде солай жасауымыз керек па? Жоқ, мен неге айтайын, Францияны мен неге келтірдім. Бізде мына әлеуметтік желілерде, газеттерде көп адам, міне керемет, Франция елінде ағарту министрі
осындай тыйым салды абая киюге, абая немесе хиджаб деңіз, орамал киюге. Шынымен ондай министрдің бұйрығы шықты, и балалар, қыздар мектепке орамалмен, хиджабпен, абаямен бара алмайды. Соны біздің қазақтар керемет, әне Францияны қарашы, қандай жақсы дамыған ел, біз де неге сөйтпейміз деп айтты. Мен сізге түсіндіріп атқаным, Франция католик елі, Францияда діни мектептер 50%. Жақсы, мен сұрақ былай қояйын. Сіз Мысырға барған кезде қара хиджаб киіп, суретіңіз жарияланды. Жалпы сіз енді зайырлы мемлекеттің депутатысыз, Иә. Мемлекет қызметкер деп те атауға болады. Жалпы сіздің қара хиджаб киюіңіз бұл ненің белгісі? Сіздің көзқарасыңыз қандай? Діни көзқарасыңыз қандай? Салафит емессіз ба? Біріншіден, ол қара хиджаб бол емес, ол мынадай көк түсті, сіздің киіміңіз сияқты көк, темно-синий дейді. Екіншіден, біз оны Ислам университетіне бардық. Атақты Ислам университетіне, және одан кейін Сұлтан Бейбарс мешітінің қайта ашылуына бардық. Сондықтан оған жалаң бас баруға, немесе шашын қарып шығып тұрғанға ол болмайды. Ол біздің қазақтар салфетка салып Құранды тыңдайды. Мен протокол бойынша дұрыс киініп бардым. Королева Елизавета Сауд Арабиясы барғанда орамал киген. Ол деген барған елді қадірлеу, құрметтеу, әсіресе діни мекемелерге барсаң, әрине киюің керек. Сіз айтқан, Европа елдері... Мен салафит мен не екенін білмеймін. Мен Аллаға сенемін. Мен 5 уақыт намаз оқимын. Бірақ Мысырда мен елге деген құрметімді көрсеттім. Сіз айтып жатқан Францияда, Европалық елдерде 200 жыл бойы демократиялық принциптер қалыптасқан, орныққан. Одан да көп. 1789 жылы Францияда революция болған. Ол жақта демократиялық принциптер орныққан әбден. Сондай демократиясы орныққан мемлекетпен Қазақстан салыстыруға бола ма? Мәселен, болады. Өйткені қазақ елінде Франциядан бұрын да демократия болған. Біз хандарымызды сайлағанбыз. Бізде ақындар, жыршылар барлық шындықты айта алатын. Және де, мысалы, ренжіген ру, ренжіген ауыл тұтасымен көшіп кетуіне болады. Әлеуметтік желіде, жалпы өзім болсын басқа азаматтар жазып жатыр. Жалпы әсіре діншілдер қазір, салафиттер дейікші, қазір орамалды хиджабты рұқсат алса, Тоғжан Қожалы деген қоғам белсендісі, ол кісі намазхана ашуды көтеріп жатыр. Жалпы бұндай талап тілектер салафиттердің артып кетпей ма? Мысалы, бір уақытта айтуы мүмкін, қыз мұғалімге әйел мұғалім беру керек, ол хиджаб кию керек деген талаптар. Жалпы біз салафиттердің тоқтаусыз бір талаптарына тап болмаймыз ба? Мұғалімдер туралы айтайын. Мен Финляндияда да жұмыс істедім. Финляндияда мұғалімдердің, орта мектептердің мұғалімдері 90% ер адамдар. Финляндияның оқушылары дүние жүзінде білім жағынан бірінші орын алады. Сондықтан мен қайта керісінше орта мектептерде жігіттер, ер азаматтар сабақ берген жақсы көреді. Бөлек емес бірге. Менің сізге айтып атқаным, ағарту министрлігі бұйрығын шығарды, онымен келісеміз. Өйткені заңмен келісу керек, бұйрықтармен келісу керек. Бірақ біз орамал кигісі келетін балалардың жағдайын ойлауымыз керек. Біз олар үшін бір формула іздеуіміз керек. Мен сізге осы формуланы айтып жатырмын. Біз мұны Орта Азияда орналасқан мемлекетпіз. Іргемізде Ауғанстан бар, Өзбекстан кеше қандай жағдайда болды? Қандай жағдайда болды Өзбекстан? Өзбекстан діни мәселеде үлкен қақтығыстар болды, Әнжан көтерілісі деген сияқты. Бізде де Ауғанстан мәселен 79 жылға дейін цивилизациясы дамыған мемлекет болатын Иран. Қазір олар қара түнекке оранды. Сіздің бір ұсынысыңыз Қазақстанды бір қара түнекке оралту емес па? Апару емес па? Жоқ. Менің ұсынысым, біз мына жерде съездерді ұйымдастырамыз, діни
лидерлердің съездерін, барлық діндерді Қазақстанға шақырамыз. Мен діни толеранттыққа, төзімділікке, диалогқа, құлақ асуға шақырамын. Мысалы, жаңағы бір мысал айтайық, сіз жаңағы Сіз мені салафит қыла алмайсыз, не десеңіз де. Жоқ, сіз салафит болу менің мақсатым емес, мақсатым сізден сұрақ алу. Мақсатыңыз қандай? Мен сізге ойымды айттым. Қандай мақсатыңыз сізде? Менің мақсатым сізге сұрақ қою. Айтыңыз. Естіген ақпаратым бойынша сізді салафитпін деп мойындаған Талғат Рысқұлбековтың туысы деп айтылып жатыр. Сіз жалпы Талғат Рысқұлбековпен туыссыз ба? Жоқ. Байланысыңыз жоқ па? Байланысым жоқ. Кездескенсіз ба? Кездестім. Мен Алматы қаласының депутатымын мен. Алматы қаласында желтоқсан қозғалысына қатысқан барлық ұйымдармен кездескем. Онда мен ғана емес, Айдос Сарым, Жұлдыз Сүлейменова болған. Осы бар олар 18 желтоқсандықтар 18 ба, 20 ма ұйым бөлек-бөлек және де бір-бірімен тіл табыспайды. Солармен біз кездестік. Сонда Талғат Рысқұлбековпен таныстым. Салафизмге қалай қарайсыз? Дұрыс па әлде бұрыс па? Сіз Талғат Рысқұлбеков туралы сұрадыңыз. Талғат Рысқұлбековты мен танимын, құрметтеймін. Оның позициясын құрметтеймін. Яғни салафизмге түсіністікпен қарайсыз? Салафизммен түсіністікпен қарамаймын. Салафизмге баға беру ол менің құзыретімде емес. Салафизмдің не екенін мен білмеймін. Мен осы ханафит мазхабының мұсылманымын. Салафизм туралы мен білмеймін де, оған баға бере алмаймын. Мүмкін жақсы нәрсе шығар, мүмкін жаман нәрсе шығар, мен бере алмаймын. Қазақстанда жалпы салафиттер жоқ сияқты. Біздің қазақ білмесе де, білсе де, біреуді салафит дейді, біреуді кәпір дейді, біреудің ішіне, жүрегіне, жанына кіріп шыға алмайсыз. Сондықтан біреуді салафит, біреуді бірнеме демеуге керек. Бұның бәрі біздің елімізге, халқымызға іріткі салады, бәрімізді бөліп тастайды. Әр біз бөлек-бөлек болса, бізді сырттан келген жау бір күнде ала салады. Түсіндім. Біз екі мысал есімізде, 79 жылға дейін өркениетті мемлекет болған Иран менен Ауғанстан мысалын алайықшы. Олар қазір хиджаптан құтыла алмай отыр. Әйелдері хиджапты шешеміз деп қаншама адам қайтыс болды. Осындай бір мысалдағы елдерге тұрған кезде біздің хиджапқа рұқсат беруіміз бұл қаншалықты ақылға сияды? Біріншіден, мен дипломатпын, сондықтан қазірде халықаралық істер комитетін басқарамын. Сондықтан мен басқа елдердің жағдайларына баға бермеймін. Оған мен бармаймын. Ол өздерінің ішкі істері. Сондықтан ал бізде кім тартқысы келсе, сол тартады, кім тартқысы келмесе, ол тартпайды. Сондай болу керек. Кимешекте, орамалда проблема жоқ. Проблема бізде, біздің қоғамымыздың диалогында, қоғамымыздың тазалығында, біздің ата-аналарымыз, әжелеріміз кимешек киген, орамал киген. Жас кезде балиғат жасына келгенде киетін. Балиғат жасында келген. Фотоларды қараңыз. Сіз джинсы да кимейді, мен айтам ғой, айта берем ғой. Мен сұрақты мынадай маникюр жасамайды. Осыдан 5-6 жыл бұрын. Ерінді тоқытпайды. Депутат ханым, осыдан 5-6 жыл бұрын Алматы телеканалында бір видеоны көрдім. Хиджап киген қыз жылап айтып отыр. Біз кімнен екіқабат болып қалатынымызды білмейміз. Бізде 4-5 еркектің арасында жүреміз. Даже бізде... Меніңше ол өтірік. Ал сіз ночной клубқа барыңызшы, туалеттерінде не болып жатыр? Кім-кіммен қосылып жатыр, кім-кімнен сосын бала туады екен. Барыңызшы. Ол түсінікті, онымен сіз сонымен айналысыңызшы. Мен осы жақын кезде ночной клубқа барам. Маған бір таныс адамдар айтты. Вот ночной клубқа барыңыз, еркек туалетіне немесе қыздар туалетіне барыңыз, кабинасының ішінде
істеп жатқандарын көріңіз дейді. Оны тоқтату маңызды ма, жоқ әлде мысалы депутат ханым, мен сұрағымды аяқтап қояйыншы. Мұсылмандарда ондай жоқ. Неге мұсылмандарда? Оны сіз айтқан нәрсені істеп жатқандар, олар қылмыскерлер. Хиджаб киген қыз, біз кімнен екіқабат болып қалатынымызды білмейміз. Осылай деп бізді жалпы исламның ішінде тек қана хиджаб киген қыздардың жағдайы емес. Барлық біздің қоғамдағы ауру осы. Қазір мысалы білмеймін, бір ауылға барыңызшы. Көптеген қыздар бір баладан қаладан алып келіп отыр әке шешесінің қолында. Ажырасып немесе күйеуге тимей-ақ осы бір бала тауып алғанда. Мен сұрағым былай да, депутат ханым тыңдасаңыз. Жоқ, сіз маған барлық қоғамның мәселелерін айтып жатсыз. Мен олар үшін жауап бермеймін. Қайдағы бір қыздың айтып жатқаны кімнен туған, мен ол қыздың қасында тұрған жоқпын. Білмеймін кімнен туған. Бұл бір шынайы мұсылмандықтың белгісі ма? Хиджаб киген адам мәселен жаңағындай жаман жолға түспейді деген бір гарантия бар ма сізде? Бар. Мәселен жаңа видеода телеканалға видеодар көп. Мәселен Сирияға кетті, секс жихад дегенмен. Хиджаб киген қыздар кетті сол жерге. Білмеймін. Секс жихадқа. Сириядан біз әйелдерімізді қайтардық, оларға психологиялық көмек көрсеттік, олар алданды. Секс хиджаб жихад емес, олар ислам мемлекеті деген сөзге еріп соған кетті. Олар секс жихадқа барған жоқ. Солай әлеумет бұқаралық ақпарат құралдарында сондай ақпарат шықты. Бұқаралық ақпараттың айтпайтыны жоқ. Сіз халықаралық комитеттің төрайымысыз. Былай қарасаңыз, әжептәуір қызметтегі адамсыз. Бірақ сіздің ұсынысыңыз бір Қазақстанды орта ғасырға апару емес па? Мен сізге Францияның мысалын айттым. Франция орта ғасыр мемлекет емес, онда діни мектептері бар. 50% діни мектептер. Неге біз діни мектептерді ашпаймыз? Ол үшін мына біздің мұсылман думк Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы. Қазақстан мұсылманның діни басқармасы мен ағарту министрлігі бір келісімге келу керек. Франциядағы сияқты олар бір келісімге келеді. Ана діни мектептер өздеріне міндеттеме алады. Біз барлық мемлекеттік программаны үйретеміз. Және де қосымша діни білім береміз. Сонда тұрған жаман тұрған соңғы екі сұрағым қалды, қоюға рұқсат берсеңіз. Мен Францияда оқыдым, білемін, көрдім. Жақсы. Қазір көп адамдар, даже мысалы католик болмаса да, балаларын сол католик мектептеріне береді. Өйткені енді тәртібі жақсы болсын дейді. Депутат ханым, сұрақ былай қойықшы. Хорошо, мен Францияны, Англия керемет, Америка керемет. Ол жақта бірақ әділетті сайлау бар. Олар президентті өз сайлай алады, мәселен. Депутатты өзі әділ сайлай алады. Біздің халықаралық ұйымдар, сіз жақсы білесіз, бірде-бір рет Қазақстан әділетті сайлау өткізді деп мойындамаған. Яғни әділетті сайлау өтпейтін елде, біз демократиясы әлі орнықпаған елде, біз тек қана хиджабтық мәселеде демократия туралы айтуымыз бұл ақылға сыймайтын дүние емес па? Тек қана хиджабты айтып жатқан ешкім жоқ. Мысалы, мен жалпы хиджабты айтып жатқан жоқпын. Айтып жатқан сіздер. Неге біз президентті әділ сайлай алмаймыз? Менің айтып жатқаным ночной клубтар, менің айтып жатқаным синтетикалық наркотиктер, менің айтып жатқаным зорлық-зомбылық, үйдегі зорлық-зомбылық, әкесі, өгей әкесі баласын зорлаған. Бізде қазіргі біздің мемлекетіміз қазір біз осы демократияға жақсап бара жатырмыз. Барлық реформалар... Сіз сұрақ қойдыңыз? Ақтөбеде? Жоқ, сіздікі жалпыламада мен оны түсініп тұрмын барлығы. Онда маған сұрақ қоймаңыз. Жалпылама болса, маған сұрақ қоймаңыз. Ақтөбеде діни белгісі бар адам, салафит деп есептелетін адам, өзінің баласын бауыздап өлтірді. Бұл діншіл адам, кәдімгі салафит адам. Діншіл болмаса да өлтіруі мүмкін. Дінді мұсылман емес, дінге, құдайға сенбейтін де адамдар өлтіріп жатыр.
неге сіз осыған бара бересіз, что барлық қылмыстар, барлық жаман нәрселер тек қана мұсылманнан шығады. Жақсы, мен соңғы сұрағым, Асыл дінімізге сіз кір келтіріп жатырсыз. Соңғы сұрағым, азаматтардың 90%-ы мектепте хиджаб киіп баруға қарсы. Бір 10%-ы қолдап отыр. Сол 10%-ды ойлауымыз керек, діни мектептерді ашуымыз керек. Болды. Діни мектептер ашу керек. Мемлекеттік программа және оған қосымша Қазақстан азаматтық соғысқа ұласпай ма, мәселен, салафиттермен зайырлы позициядағы адамдардың арасында соғыс болмай ма? Мен сізге айттым, салафиттер туралы мен еш нәрсе білмеймін, оларға баға беру менің құзыретімде емес. Бізде ол үшін ұлттық қауіпсіздік комитеті бар, бізде бұрын қалайды агентство по делам религий, сол діндер жөніндегі агенттік, солар берсін.